Ассаламу алейкум, эфирде жаңалықтар, студияда Азамат Әбілқайыр. Шортанды ауданында газ баллонның жойқын жарылысынан қайтыс болғандарда жерлеу рәсімін өткізуге жәрдем беріледі. Зардап шеккен үш отбасы баспанамен қамтылады. Қазір олар уақытша жалдамалы пәтерге көшірілді. Бұл туралы Ақмола облыс әкімінің орынбасары айтты. Оқыс оқиғаның мән-жайын елді мекенге барып қайтқан әріптесім айтып береді. Айдын күннің аманда немересімен келінен айрылған Мұрынбай ақсақал ауыр қайғыдан көзіне жас алды. Жарылыс кезінде ол үйде болмаған. Өрт үстінен түсіп, тілсіз жауды өздігінше сөндіргісі келген. Өрт сөндірушілер қызыл жалында ауыздықтаған соң, үйінді ішінен 4 жастары немересінің мәйітін алып шыққанда, жүрегі сыр беріп, есінен танып қалған. Жүгіріп ана есіктің алдына барып, мемлекетке кіргенде өзімді жігіттер ұстап алды. Устава писал, что придаманду здесь им дебильмей. Скорый тумащий синде, вот реким. Придаманду здесь им джинагасангин, палататам сиегум бирбирден шығарды. Куэгерлердің айтуынша, оқыс оқиға болмас бұрын үй иесі пәтерінде қонақ қабылдаған. Жарлыс болған сәтте ақсақалдың келінімен бірге құрбысы да ажал құшқан. Я первая выскочила, я увидела там огонь. У нас получается, ну, здесь стенку не тронуло, но взрыв был здесь. Пожарникте су жоқ қатып қалған дейді. 15 минуттей тұрды, не жерде кешігіп қалды. Сонда су болса, егер де ана кісілер күймеуші еді онда. Барлығы 10 адам аудандық ауруханаға жеткізілген. Оның ішінде екеуінің алған жарақаты жеңіл болып үйіне жіберілді. 6 науқастың жағдайы күрделі болған соң, тиісті ем қабылдау үшін елордаға санитарлық авиациямен әкетілді. Екі ересек көп бейінді номер бірінші қалалыға ауруханаға түрлі дәрежедегі термиялық күйіктермен жеткізілді. Екеуі де реанимация бөлімшесінде, алайда жағдайлар жақсы, яғни қалыпты, жақсы дегенде есін жиған, яғни есін біледі. Төрт баланың енді жағдайы ересектерге қарағанда біршама ауырлау. Екі бала өте ауыр жағдайда, екеуі ауыр, бірақ та қалыпты. Тағы бір зардап шегуші әйел елордаға бүгін жеткізілет, ал аудандық ауруханада қалған жалғыз науқас бір жастан енді асқан сәби. Оның жағдайы тұрақты дейді дәрігер. Біздің ауруханада Шортандыда хирургия бөлімшеде бір бала жатыр, бір жастағы бала. Ол бала әшкене беті күйіп, қолы, ну, жағдай жаман емес. Қазір өз балан состояние жақсы, енді под наблюдением біздің ауруханада қалады ол бала. Күні кеше оқиға орнына облыс әкімі де келген. Оның орынбасары Малғаждар Тәткеев жарылыстан зардап шеккен үш отбасы далада қалмайды деп уәде берді. Үйлерге тұруға мүмкіндік жоқ, сондықтан баспана алынып, бюджет арқылы алып, облыстарға көмектесеміз. Қазіргі таңда өрт болған аумақ қоршалып, оттың нақты неден және қалай тұтанғаны бойынша зерттеу жұмыстары жүріп жатыр. Мейірлан Алтынбек, Жандос Сұлтанғазы, Әсет Сарголов, Хабар 24, Ақмола облысынан. Елорда тұрғына газ құбырын тартамын деп сан соғып алды. Әкімдік ұсынған компанияға жүгінген жұрт алданып қалғандарын айтады. Жалпы елордада газдандыру саласындағы құрылыш монтаждау жұмысымен 86 компания айналысады. Әкімдік бұл тізімді Сарыарқа тұрғындарына ұсынған. Тілшіміз Наргиз Бекмағанбетова тарқатсын. Анастасия Козганбаева алаяқтардың арбауына түскендердің бірі. Ол табиғи газдың игілігін көремінде 1 миллион теңгеге несие алған. Енді ай сайын арам пиғылды адамға төлеген ақшаны өтеп жүрмін дейді. Одан бөлек мердігер жеке құжаттардың түп нұсқасымен қосымша келісімді рәсімдеуге рұқсат етілген сенімхатты алған. В лице вот Капсыкова Еламана Маратулы. Еңбек строй сервис компаниясынан Капсықов Еламан есімді азамат табиғи газдандыру бағасы 950 мың болатынын айтты. Басқа компаниялармен салыстырғанда арзанырақ болды. Сол кезде несие рәсімдеп 30 қыркүйекте келісім шарт жасастық. Екі апта бұрын келіп газ құбырын орнатты. Алайда жұмысын соңына дейін аяқтамай кетті. Құжаттарды 1,5 ай бойы өзінде ұстап, сенімхаттың көшірмесін қайтарды. Үйімізді сатып жібермеді ме деген үрей басым, өйткені ол құрғақ уәдемен ауыз толтырып, ұшты күйлі жоғалды. Ал Анастасия қомақты қаражат төлесе де, үйіне газ орната алмай көмір жағып отыр. Тұрмыста газ балонды пайдалануға мәжбүр. Шағым айтып бармаған жерім баспаған тауым қалмады дейді. Муж писал заявление, ему на телефон пришло сообщение, что вам отказано в открытии уголовного дела.
Келісім шартта тараптардың қолы тіпті компанияның мөрі және оның мекен жайы да көрсетілген. Аталған компанияға барып басшылықпен кездестік. Бізге абонент келіп, Еламан бізге газификация жасап берем деп, жасап берген жоқ деп, ақшасын алып, тастап кеткен, бізге келіп айтып кеткен. Компанияда проектировщик боп істеді, қазанның 31-на дейін, одан кейін ол жұмыстан шығып кетті. Анастасияның көршісі де суреттегі адамның бірнеше күн бұрын келгенін айтты. Өз қызметін осынып 600 мың сұраған. Мердігер әлі тапсырыс қабылдап, айла тәсілін іске асырып жүрген сынды дейді олар. Вот это человек, еще рядом с ним здоровый такой был, тоже этим. Весь челюсть сломанный. Он приходил, нам предлагал. Әкімдік сұхбат беруден бас тартып, хат арқылы жауап қатты. Компаниялардың ашық тізбесі заңды тұлғаның газдандыру жөндегі құрылыс монтаждау жұмыстарын жүргізу құқығына берілген лицензияға қосымшамен берген өтініші негізінде жасалады. Материалды қамтамасыз етілуі және қабылданған міндеттемелердің орындалуы үшін осы заңды тұлға және олардың басшылығы жауапты болады. Егер өз міндеттемелерін орындамайтын заңды тұлғалар анықталған жағдайда, тұрғындар тиісті органдарға жазбаша өтініш беруі қажет. Ал полиция басқармасы арызданушы мен компания директорының арасындағы қатынас азаматтық азаңнамамен сотқа талап қою арызын беру арқылы реттелетінін түсіндірді. Наргиз Бекмағанбетова, Таир Мерекенов, Хабар 24. Жамбыл облысындағы күшті дауылдан тағы 4 мектептің шатыры ұшып кетті. Жалпы 16 білім беру мекемесінің ғимаратына зақым келді. Екпіні қатты жел адамдарды құлатып, ағаштарды түп тамырымен жұлып әкетті. 41 адам зардап шекті. Кейін тұман түсіп, көк тайғақтан бірнеше бағытта жол жабылды. Мектеп пен колледждерде сабақ тоқтатылды. Электр және газ желілері бұзылып, жарық өшті. Мән-жайды өңірдегі әріптесім баяндайды. Табиғаттың тосы мінезі әпсәтте қаланың астан кестеңін шығарды. Көріп тұрғандарыңыздай, бүгінгі болған жағдайдың бұл бір көрінісі ғана. Синоптиктер әсіресе Тараз қаласы мен Талас ауданында желдің ерекше қатты тұрғанын айтып отыр. Секундына 30 метрге дейін ұйтқыған боран көпқабатты үйлер мен 12 мектеп 4 балабақшаның шатырын ұшырып әкетті. Арасында медициналық нысандар да бар. Электр желілері үзіліп, бағандар құлады. Салдарынан жүздеген үй жарықсыз қалды. 5 қазандықтың жұмысы тоқтады. 12 аялдама құлап, 32 бағдаршам істен шыққан. Облыстық азаматтық қорғаныс басқармасының мәліметінше 41 адам зардап шегіп, 5 адам ауруханаға жеткізілген. Ағаштар құлап, автокөліктерді басып қалған. Қауіпсіздік мақсатында 7 аудандағы мектеп пен колледждерде сабақ тоқтатылды. Түстен кейінгі ауысым онлайн форматқа ауыстырылды. Әр білім беру ұйымының басшысы жеке бұйрықпен шешім қабылдап, ауа райының қолайсыздығына байланысты оқу процесін ыңғайластырып, жаңағыдай қашықтан оқыту режиміне көшіру мүмкіндігі бар. Сарысу, Талас, Тараз қаласындағы Байзақ ауданындағы мектептердің біразы түстен кейін қашықтан оқыту жүйесіне көшіп отыр. Желдің екпіні қатты болғаны соншалық, адамды ұшырып, көліктерді аударып тастады. Халықаралық Алматы, Ташкент, Терме және облыстық маңыздағы Күйік, Қарабастау, Қаратау, Жаңатас, Жаңатас Саудакент бағытындағы жолдар жабылды. Жолда қалған 40 адам құтқарылды. Оның екеуі бала. Олар уақытша жылыту пункттеріне жеткізілді. Именно республикалық маңызы бар жолдардың жабылуына байланысты бізде көптеген автобустар мен шамылдайтын кісілердің тоқтауына байланысты оларды қазіргі таңда именно Түркістан, Шымкент болмаса Қызылорда облысына жеткізуге қарасты. Біз оларды сол орыннан біздің вокзалға шейін жеткізіп, вокзалда уже теміржол нелерімен жүргізуге шағымдану түсіреміз. Дүлей бораннан құлаған ағаштар газ құбырларында зақымдаған. Апаттың алдын алу үшін күннің суықтығына қарамастан кейбір жерде газ беру тоқтатылды. Тараз қаласында осындай 25 терек, Жамбыл ауданында 16 дерек тіркелген. Жуалы мен Байзақ ауданында да көгілдір отын өшті. Мамандар қазір апат орын алған жерді қалыпқа келтіру жұмыстарын жүргізу мүмкін еместігін айтып отыр. Қазір келген шығын көлемін ешкім дөп басып айта алмай отыр. Ол туралы ресми ақпар жоқ. Арнайы штаб құрылған. Батыс Еуропа, Батыс Қытай автодәлізі Айша-Бибі ауылынан Түркістан облысының шекарасына дейін жабық тұр. Синоптиктер боран ертеңге дейін жалғасатынын айтады. Жолға шыққанда сақ болыңыздар. Руслан Бақытбекұлы, Руслан Ахатілла, Жамбыл облысы, Хабар 24. Евразия экономикалық одағы, Европалық одақ, Шанхай ынтымақтастық ұйымы және жақында құрылған түркі мемлекеттері ұйымы арасындағы тікелей байланысты дамытатын кез келді. Бұл туралы Астана клубының 6-шы отырысында елбасы айтты. Нұрсұлтан Назарбаев үлкен Евразия төрт жақты экономикалық форумын құруды ұсынды. Сонымен қатар Қазақстан астанасында
ядролық қаруды таратпау және қарусыздану жөніндегі жаһандық жиын өткізу бастамасы да көтерілді. Әріптесім Дархан Абдуахит әңгімелеп береді. Дәл осылай кең отырып әңгімелеспегелі 2 жылдың жүзі бол. 2 жылда көп дүние өзгерді. Сондықтан бұл жолы талқылайтын тақырыптың аясы тіпті кең. Пандемия басталмай тұрып болған 5-ші отырыста елбасы ядролық қауіпсіздікті қолдайтын және ядролық қарудан азат әлемнің жаһандық көшбасшылар альянсын құруды ұсынған. Енді міне сол ұсынысты әлемнің белгілі деген бірнеше саясаткері қолдады. Ядролық мемлекеттердің қатысуымен стратегиялық шабуылдаушы қару-жарақты қысқартудың жоспарын әзірлеу бұл да бұған дейін елбасы көтерген бастаманың бірі. Жоспардың қажеттілігі күн тәртібінен түскен емес. План должен включать жесткие санкции против приобретения, распространения оружия массового уничтожения. В этом контексте особое значение приобретает деятельность глобального альянса лидеров за ядерную безопасность и мир, свободный от ядерного оружия, который поддержан 70 известными мировыми политиками. Думаю, что ГАЛ может стать центральной площадкой и движущей силой для обсуждения составления предложенного мною плана. В этой связи предлагаю провести в столице Казахстана глобальный форум по ядерному нераспространению и разоружению. Ал ядролық қарусыздануға байланысты жаһандық форумға сұраныс бар. Соңғы кезде бұл тақырып талқыға салынатын алаңдар азайып кетті. Нұрсұлтан Назарбаевтың бастамасы көптің көкейінде жүрген мәселе. Ядролық қауіпсіздікті қолдайтын және ядролық қарудан азат әлемнің жаһандық көшбасшылар альянсын құруды ұсына отырып, Нұрсұлтан Назарбаев осы саладағы көшбасшылықтың үлгісін көрсетті. Адамзатты алаңдатқан мәселелерге қатысты Нұрсұлтан Назарбаевтың өз айтары бар. Елбасы коронавирус пандемиясына тоқталды. 250 миллионнан астам адам жұқтырған, 5 миллион адамның өмірін жалмаған індеттің беті қайтар емес. Бұдан бөлек державалар арасындағы текетіресте дегбірді қашырып тұр. Ал Ауғанстандағы ахуал өз алдына жеке мәселе. Егер жағдай өзгермесе, таяу уақытта бұл елде гуманитарлық апат болуы әбден ықтимал. Біріккен ұлттар ұйымының мәліметінше 23 миллион адам, бұл дегеніміз Ауғанстан халқының тең жартысы азықтан тарлық көретін болады. Мұның ақыры босқындар санының көбеюіне келеді. В августе текущего года в Алматы был передислоцирован персонал миссии ООН по содействию Афганистану. ООН также поддержала нашу инициативу создания международного логистического хаба в Алматы для доставки гуманитарной помощи Афганистану. В середине октября Афганистан посетила наша делегация, которая доставила 5000 тонн казахстанской муки для афганского народа. Хотел бы призвать международных доноров к активному использованию возможностей Казахстана в оказании гуманитарной помощи и восстановлении Афганистана. Біріккен ұлттар ұйымының Ауғанстанды оңалту халықаралық орталығын Алматы қаласында ашу жөніндегі елбасы ұсынысының өзектілігі күн санап артып барады. Біздің ел біріккен ұлттар ұйымының тетіктері арқылы азық-түлік тасымалының көлемін ұлғайтуға дайын. Ауғанстандағы жағдай тұтас Еуразия мен Еуропаға әсер етеді. Босқындар көп түйткілдің бір ғана мысалы бола алады. Тығырықтан шығудың жолы қайсы? Ең әуелі көрші мемлекеттермен байланыстың, сонымен бірге ақш пен Еуропа елдерімен қарым-қатынастың маңызы зор. Үлкен Еуразия саналатын аумақтағы сеніммен диалог институттарын нығайту керек. Әсіресе, мұндай өзгеріс қазіргі кезде азиялық мемлекеттерге қажет. Бұл тұста елбасы Азиядағы өзара іс-қимыл және сеним шаралары жөніндегі кеңес сатады. Кезінде Нұрсұлтан Назарбаевтың бастамасымен Біріккен ұлттар ұйымының мінберінен айтылған, әу баста Еуропадағы қауіпсіздік және ынтымақтастық ұйымының азиялық баламасы ретінде ойластырылған құрылым қазіргі таңда өзінің өміршеңдігін дәлелдеді. Считаю, что СВМДА как открытая, инклюзивная структура, может стать оптимальной платформой для налаживания всеобъемлющего диалога в Азии. В следующем году, год 30-летия создания СВМДА, планируется провести его юбилейный саммит. Выступаю за то, чтобы за счет хорошей содержательной подготовки к этому мероприятию на высшем уровне Евразия получила шанс на прорыв в процессе обеспечения укрепления азиатской безопасности и стабильности. Еуразия мемлекеттеріне жүйелі диалог керек, ал жүйелі диалогқа халықаралық бірлестіктер бастамашы бола алады. Бірлікке жетелейтін жиынның қай-қайсына да Қазақстан қолдау көрсетуге әзір. В частности, на мой взгляд,
настала пора развивать прямые контакты между Евразийским экономическим союзом, Европейским союзом, Шанхайской организацией сотрудничества и организацией тюркских государств. В этой связи предлагаю создать четырехсторонний экономический форум «Большая Евразия», где наши страны могли бы обсуждать и продвигать все возможности кооперации в Евразии. Әлемді алаңдатқан мәселелер талқыланатын алаңға жаһандық деңгейдегі қайраткерлер жиналды. Олардың ішінде бұрынғы мемлекет басшылары мен үкімет жетекшілері де бар. Үлкен Евразия айналасындағы көп түйткіл таразы табағына тасталды, себебі өңірге қала берді. Тұтас жер жаһанға төнген түрлі қауіп көп. Ал қауіптердің жолын кескестеу үшін ең әуелі осылай кеңесу керек. Дархан Абдуахит, Айдос Ентебеков және Әлібек Әлиев, Хабар 24. Елбасы Түркияның бұрынғы президенті Абдулла Гүлмен кездесті. Нұрсұлтан Назарбаев құрметті мейманға Астана клубының жұмысына белсене қатысқаны үшін ризашылығын білдірді. Абдулла Гүл отырыс аясында жаһандық күн тәртібі мәселелерін талқылаудың өзектілігіне тоқталып, Нұрсұлтан Назарбаевтың үлкен Еуразия құрлығында ынтымақтастық пен қауіпсіздікті нығайту ісіндегі маңызды рөлін атап өтті. Кезінде біз екі елдің арасының қарым-қатынасын жақындату үшін көп жұмыс істедік, экономикалық интеграцияны жасадық. Енді келесі буында біздің кейінгілер жұмыс істеп жатыр. Тайып бейменен қатынасып тұрамыз. Өте жақсы сөз айттыңыз бүгін. Сіздің ойыңызды мен білем, дұрыс айтқаныңыздың барлығы. Астана форумы үшін дәвет. Астана осы форумына шақырған үшін көп рахмет сізге. Келіп осы сізді көріп отырмын, өте қуаныштымын. Көп рахмет сізге. Елбасы Словенияның бұрынғы президенті Данила Тюркпен де кездесті. Астана клубы алаңында өзекті тақырыптарды талқылауға атсалысқаны үшін Мадрид клубының президентіне ризашылығын білдірді. Тараптар Еуразия құрлығындағы интеграциялық процестерге қатысты пікір алысты. Бұл орайда 2013 жылы Қазақстан астанасында өткен Еуропадағы қауіпсіздік және ынтымақтастық ұйымының тарихи саммитінің маңыздылығы атап өтілді. Спасибо, что вы приехали к нам. Приветствуем вас. Мы с вами много раз встречались. Я рад вас видеть. Қазақстан астанасына кезекті рет келгеніме қуаныштымын. Жергілікті университеттердің бірінде маған құрметті доктор атағын берді. Еуропадағы қауіпсіздік және ынтымақтастық ұйымына Қазақстанның төрағалық етуі алдындағы дайындық жұмыстары әлі есімде. Елбасы қабылдаған құрметті меймандар қатарында бір тұтас Грузия демократиялық қозғалыс партиясының төрағасы Нина Бурджанадзе де бар. Кездесуде тараптар Астана клубының бүгінгі отырысында айтылған идеялар мен ұсыныстарға қатысты өзара пікір алысты. Елбасы мен Нина Бурджанадзе өңірлік күн тәртібін және халықаралық қауіпсіздікті нығайтудың алдағы перспективаларын жан-жақ талқылады. Елбасы Британия Қазақстан қоғамының төрағасы Роберт Гудманмен де кездесті. Астана клубының отырысы барысында қозғалған Еуразия елдерінің дамуы тақырыбында қатысты пікір алысты. Сізге Астана клубының отырысына қатысқаныңыз үшін ризашылығымды білдіремін. Мен осы жылдар ішінде Ұлыбританиямен өте жақсы қарым-қатынас орнаттым, деді Нұрсұлтан Назарбаев. Роберт Гудман өз кезегінде отырысының жоғары деңгейде ұйымдастырылғанын айтты. Сонымен қатар күн тәртібіндегі өзекті мәселелерді кездесіп талқылауға мүмкіндік жасалған үшін елбасыға алғысын жеткізді. Биыл елде 18 мыңдай интернет алаяқтық жасалған. Бұл көрсеткіш былтырғыдан екі есе көп. Желідегі әккілердің әрекеті әсіресе Елорда, Алматы, Қарағанды және Қостанай облыстарында, сонымен қатар Шығыс Қазақстанда әшкере болған. Бұл туралы үкімет басшысы Асқар Маминнің төрағалығымен өткен құқық бұзушылықтың алдын алу жөніндегі ведомствоаралық комиссия отырысында белгілі болды. Кейбір алаяқтықтың кең тараған түрі интернет хабарландырулар арқылы тауар немесе қызмет алу үшін алдын ала төлем жасауға шақыру, банктердің қауіпсіздік қызметтерінің атынан қоңырау шалу. Сол арқылы банк шоттарынан ақша ұрлау. Үкімет басшысы азаматтардың цифрлық қауіпсіздігін және ақшалай қаражатының сақталуын қамтамасыз етуді тапсырды. Қарағандыда ашылған Қазкарбон байыту фабрикасы өнімінің 80% экспортқа жіберіп отыр. Кәсіпорын бірнеше өндірісті біріктіріп, жоғары санатты көмір концентраты мен болатқа арналған қоспа шығарады. Фабриканың барлық өнімдері темір өнеркәсібінде металды балқыту және қалпына келтіру үшін қажет.
әріптесім Дәуренбек Бағдәулетұлы өндірістің жаңа технологиялар жайлы баяндайды. Бұл алып байыту фабрикасы ферроқорытпа, агломерациялық құю және кокс химиялық өндірістерді біріктіреді. Барлық процесс жабық циклде жүреді. Бұл қоршаған ортаға шығатын зиянды қалдықты нөлдік деңгейге дейін түсіреді. Мұнда газ тазарту жабдықтары мен жүйелері еуропалық стандарттарға сай келеді. Құю және жартылай кокс бойынша жалпы өндірістік қуат 1 000 000 тоннадан асады. Көмірге келетін болса, жылына 2 000 000 тонна концентрация шығарылады. Оның 20% ішкі қажеттілікке кетсе, 80% экспортқа шығарылуда. Жобаға қаржы құйып қолдау көрсеткен Қазақстанның даму банкі. Оның негізгі миссиясы елдегі шикізаттығы мен секторларға инвестицияларды жүзеге асыру арқылы ұлттық экономиканың тұрақты дамуына үлес қосу. Инвестиция көлемі 50 миллиардтан астам, оның ішінде 11 миллиард біздің ішкі инвесторлар, қалғанда 70% Қазақстан даму банкі арқылы несие арқылы. Фабриканың дайын өнімін тағы бір тұтынушы Қарағанды YDD Corporation ферроқорытпа зауыты. Өңірдің тағы бір ауқымды экспорттаушысы болып отыр. Мұндағы өнімнің 99% шетелге асырылады. Бүгінгі күні біз әлемнің 47 мемлекетіне өз өнімдерімізді экспортқа шығарып отырмыз. Барлық 6 құрлыққа өнімдеріміз жеткізіліп жатыр. Кәсіпорынның өндірістік қуаты жылына 180 мың тонна жоғары сапалы ферросилицийді құрайды. Өзіндік құнының төмендігі және өндірістік жылдам мерзімдерді қарағандылық концентратқа органикалық энергия тасымалдаушылардың халықаралық нарығында табысты бәсекелесуге мүмкіндік береді дейді сарапшылар. Дәуренбек Бағдәулетұлы, Қарағанды, хабар 24. Хабарымызды жалғастырамыз. Шымкентте жергілікті тауар өндірушілердің көрмесі өтіп жатыр. Онда қала экономикасының тірегіне айналған 100-ге жуық кәсіпорынның өнімдері қойылған. Маңызы ерек шара кәсіпкерлерді қолдап жаңа серіктестік орнатуға мүмкіндік береді. Сонымен қатар халықтық дауыс беру арқылы үздік өндірушіні анықтайды. Шымкент өнімдері айдарын таққан дәстүрлі шара ел тәуелсіздігінің 30 жылдығына арналды. Егемендікке қол жеткізгеннен кейін кәсіпкерлердің ісі ілгер басып, қала экономикасы түрленді. Оның бірден бір дәлелін көрмеден ақ аңғаруға болады. Қаз қатар тізілген павильоннан құрылыс индустриясы, жиһаз өнеркәсібі, тұрмыстық түрлі тауар өндірісі, жеңіл өнеркәсібі, тамақ өндірісі мен медицина саласындағы жетістіктерді көруге болады. Біз алдағы 5 жылдықта өзіміздің экспорттаушы компаниялардың санын 35-тен 50-ге жеткізуді, сондай-ақ экспорттың географиясын 15 ел емес, алдағы уақытта 20-25 елге дейін ұлғайту біздің негізгі миссиямыз болып табылады. Шымкентте аяқ киім өндірісі қарқынды дамып келеді. Сапасы мен бағасы импортты ысырып, өз өнімімізге деген сұранысты арттырды. Бәсекелестік қатар өркендіп, мегаполис өнімін ел тұтынуда. Күніне 100-150 пар аяқ киім шығады біздің фабрикадан. Түрлері әртүрлі, жазды, қысты. Қазірше Қазақстан бойынша таратылып отыр аяқ киім. 4 өндірістік аймағы бар Шымкентте 118 жоба жүзеге асырылған. Онда 21 мыңға жуық халық тұрақты еңбек етеді. Биыл тағы 5 жаңа жоба іске қосылды. Қаланың өндірістік әлеуетін арттыру үшін қосымша 2 индустриалды аймағы құрылуда. Тәуелсіздік жылдарында 200-ден астам ірі және орта өнеркәсіптік кәсіпорындар іске қосылды. 2-де 6 триллион теңге жеке инвестиция тартылды. 250 мыңнан астам жаңа жұмыс орны ашылды. Тауар өндірушілердің көрмесі 3 күнге созылады. Халықтық дауыс берудің таңдаулы жеңімпазы қорытынды шарада марапатталады. Шымкенттен Нұрсұлтан Мұхамеджан, Азамат Саметов, Нұрмахан Бекмұратов, хабар 24. Тәуелсіздіктің 30 жылдығына арналған жасөспірімдер арасында Айбын 2021 жиыны жалғасып жатыр. Биыл 74 командада 1100 жасөспірім бақ сынасады. Қорғаныс министрлігінің қолдауымен өтіп жатқан шара осымен 7-ші рет ұйымдастырылды. Жастарды әскери патриоттық бағытта тәрбиелеу қорғаныс министрлігінің басым бағыттарының бірі. 2015 жылдан бастап Айбын республикалық әскери патриоттық жастар жиын өткізіледі. 7 жыл ішінде жастар арасындағы әскери додаға 6 000-нан астам жасөспірім қатысқан. Жарыс үшін арнайы сайт іске қосылды. Ол Айбын онлайн кейзет веб-сайты мен Айбын мобильді қосымшасы. Енді жарыстар мен байқаулар тактикалық алаңда емес, Айбын цифрлық кеңістігінде өтіп жатыр. Биыл жиын екінші рет жаңа форматта өткізіліп отыр. Яғни республиканың түкпір-түкпірінен жастар онлайн қосылып, бар өнерлерін экран алдында көрсетеді. Жаңа жарыстармен қатар 6 жыл аралығында өткізілген дәстүрлі байқаулар қаз қалпында қалған. Айбындарына зияткерлік ойына, мейірімділік біріктіреді челленджер сайыс, робототехника бойынша смарт-сарбас конкурсы, спорттық және әскери дайындық бойынша нормативтер. Олардың ішіне кермеде тартылу, шалқылап жатып денені көтеру, АК-74 толық емес бөлшектеу мен жинақтау кіреді. Саламатты жас сарбас алғашқы медициналық көмек көрсету сайысы, тоғызқұмалақ ұлттық ойыны, жас сарбас жас тілші медиа байқауы.
Өз топтарында бірінші орыннан көрінгендер білім абырой жеңіс финалды ойынна жолдама алады. Ол жерде абсолютты жеңімпаз, яғни гран-при егері анықтау бағалы сыйлықтармен, медальдармен марапатталады. Сонымен қатар жиын қорытындысы бойынша патриоттық аймаққа немесе республикалық маңызы бар қалаға патриоттар мекені ауыспалы кубогы тапсырылады. Гүлзия Нақыпқызы, Артур Горшников, хабар 24. Қазақстандық опера әншісі Зарин Алтынбаева жылдың музыкалық мезгілдер атты халықаралық жобаға қатысып жатыр. Фильмде ол италиялық композитордың ариясын орындайды. Алматыда кинопарк IMAX Есентайдың қолдауымен осы фильмнің премьерасы өтті. Жобаны италиялық продюсерлер жүзеге асырады. Оның басты мақсаты пандемия кезінде үзіліп қалған әр елдің арасындағы мәдени байланысты қайта жаңғырту. Жылдың музыкалық мезгілдері, өнер саласында жұмыс істейтін италиялық продюсерлердің Алматыда таныстырған жобасы осылай аталады. Италияның Тоскана өңірінде түсірілген фильм 5 бөлімнен тұрады. Бұл жерде Монте-Катини секілді көне қала бар. Ол антикалық дәуірде табылған минералды су бұлақтарымен әйгілі. Осы қалада опера өнерінің классигі Джакомо Пуччини туып өсті. Әлемдік операда танымал орындаушылар көне Спа-Шипажайдың жанында тұрып, неше түрлі арияларды айтады. Фильмнің бір бөлімі балетке арналған. Алаңдап қобалжып тұрғаным рас, италиялықтар бұл туындыны қалай түсірді екен деген сұрақ болды. Барлығымыз асыға күттік. Фильмге италиялық әртістерден бөлік Қазақстанның ресей әншілері де түскен. Жобаға біздің елімізден опера әншісі Зарина Алтынбаева шақырту алған. Қазақстан тарихы терең, музыкалық дәстүрге бай ел. Сондықтан алдағы уақытта да бұл жобаны сіздердің де жалғастырғымыз келеді. Осы жобаны жасау туралы идея пандемия кезінде туды. Әлемде барлыға, оның ішінде мәдени байланыстар да тоқтап қалды. Италия бұл індеттен өте қатты зардап шекті. Сол себепті біз Еуропа мен Азия арасында виртуалды көпір жасауды ұйғардық. Бұл арқылы біз әлі тіріміз, біздің өнеріміз мәңгілік екенін айтқымыз келді. Италиялықтар Монте-Катиниде түсірген фильм біздің елден соң Дубай мен Токиода көрсетіледі. Жоба авторлары оны жалғастыруды жоспарлап отыр. Болашақта Prima Nota Fest атты балаларға арналған музыкалық конкурс ұйымдастырылады. Қазылардың құрамында Мария Джулия Грацини де бар. Гран-при иеленген балалар Италияда өтетін музыкалық фестивальге барады. Ұлан Нарынбек, хабар 24, Алматыдан. Junior Eurovision халықаралық ән байқауында санитарлық талаптар қатаң сақталады. Бұл туралы бүгін Парижде өткен баспасөз конференциясында байқау ұйымдастырушылар мәлімдеді. Делегаттар коронавирустың бар жоғын анықтайтын сынама тапсыруға міндетті. Бұл талап вакцина салдырғандарға да қатысты. Қатысушылардың денсаулығы 2 күн сайын бақыланып отырады. Халықаралық ән байқауының финалы Париждегі Лиасен Мюзикл концерт залында өтеді. Байқауда 19 елдің өнерпазы бақ сынайды. Әлемдік деңгейдегі жарысқа елдің атынан Әли Нұр Хамзин және Бекнұр Жәнібекұлы қатысады. Гранд-финалды Хабар арнасы тікелей эфирде көрсетеді. Жалпы Хабар агенттігі 2016 жылдан бастап Европалық Хабар таратур одағының қауымдастырылған мүшесі, Қазақстан бұл байқауға 4-ші рет қатысады. Әзірге айтарымыз осы, аман сау болыңыздар.